ақша тапшылығынан қалай құтылуға болады? Бұл енді көп адамдарда кездесетін бір жағдай. Ақшаның тапшылығы, ұдайы жетіспеушілігі, бір жалақыдан екінші жалақыға жете алмай қарыз алып жүретін адамдар көп кездеседі. Бұл енді бұның бәрін көп адамдар уақытша бір құбылыс деп ойлайды. Өйткені ертең жалақым көбейсе, табысым көбейсе, бұл тапшылықтан құтылам деген бір жалған сезіммен өмір сүреді. Шындығында бұл жаңағы уақытша жаңағы көңіл күйдің әсерімен болатын нәрсе емес. Бұл ауру деп атайды өзін өзі жетілдіру ғылымының докторы Сайдмурод Даулет. Мысалы, маскүнемдікті де адамдардың көпшілігі ауру деп санамайды. Мысалы, маскүнемдікке салынған арақ ішетін адамдар өздерін аурумын деп санамайды. Олар ешкім келсе ішем, ешкім келмесе тастаймын деген сезімде жүреді. Шын мәнінде олар көп ұзамай араққа тәуелділік күйге түседі. Арақты ішпесе тұра алмайтын жағдайға жетеді. Бұл шын мәнінде ауру. Олар бұндай тәуелділіктен тек дәрігерлердің басқа сырттағы ортаның көмегімен ғана жазылып шығуына болады. Өз бетінше мысалы тастап кету өте қиын. Темекі тарту да сол сияқты мысалы. Бұның бәрі де ауру дерт. Сол сияқты ақшаның тапшылығы да, ұдайы ақшаның тапшылығын сезініп жүруде, бұл да адамның психологиялық көңіл күйіне байланысты туындайтын бір ауру дейді. Жаңағы өзін өзі жетілдіру ғылымының саласының сарапшылары солардың пікірінше айтқанда бұл аурудан емделу қажет. Енді бұл ақша тапшылығы деп аталатын аурудан қалай емделуге болады? Бұл жайында ресейлік өзін өзі жетілдіру ғылымының тренері Дмитрий Богданов өзінің матрица деп аталатын курсы бар. Сол курсында осы ақша тапшылығынан құтылуға байланысты бір қолжетімді жақсы бір оңай тәсілді ұсынады. Мысалы, мен өзім жұмыс істейтін ұжымда көп адамдар, бірге істейтін әріптестердің көпшілігі қалталарында тек қана жаңағы жұмысқа келуге автобусқа төлейтін ақша ғана салып жүреді. Айтқанда одан басқа ақша болмайды. Көп адамдарда ақшалы қалталары бос жүреді. Мен өз басым қалтама ұдайы жақсы ақша салып жүрмін. Өйткені қажет болып қалады, басқа нәрселер болып қалады кейде. Сондықтан да қолма-қол бір қомақтылау сомада ақша салып жүрмін. Өзім байқағаным, көп адамдар сол айналамдағы адамдардың көпшілігі сол ақша салмай жүреді. Сондықтан да олар ол адамдардың бір ақша тапшылығын ұдайы бір айтып жүретін өзім куәсімін, естіп жүрмін. Бір жалақыдан екінші жалақына жете алмай қарыз сұрап жүреді. Қиналып жүргендерін естимін ұдайы, куә болып жүрмін. Жалпы бұндай көңіл күй барлық көп адамдарға тән. Енді Дмитрий Богдановтың пікірінше, бұндай жағдайдан арылудың жолы қалтаңызға немесе әмияныңызға қомақты сомада ақша салып жүру дейді. Айтқанда өзіңіздің жалақыңыздың дейді, Дмитрий Богданов айтады, 30% немесе 50% мөлшерінде ақшаны әмияныңызға салып жүріңіз дейді. Мысалы, сіз 100 мың теңге алатын болсаңыз, 50 мың теңге қолма-қол ақшаны қалтаңызға салып жүргеніңіз дұрыс болады. Бұл не береді? Біріншіден, сіз ұдайы ақша жоқ, ақша тапшы, ақша жетпейді деген сезімнен арыласыз. Өйткені сіздің қалтаңызда қомақты, күн сайын қомақты жаңағы қолма-қол ақша жүреді. Сол ақшаны көрген кезде сіз ақша бар екен ғой, жетпейді дейді, жетеді деген сияқты сенімді санаңызға сіңіресіз. Сөйтіп жаңағы ақша тапшылығы деп аталатын, ақша жетіспеушілігі деп аталатын бір көңіл күйден арыласыз. Екіншіден, қомақты ақша магнит сияқты басқа ақшаны тартады. Айтқанда сіздің қалтаңызда қолма-қол ақша жүрсе, ол ақша азаймайды екен. Дмитрий Богдановтың айтуынша, ол ақша азаймайды. Тағы да бір жақтан басқа ақшалар келеді. Ол ақша басқа ақшаны тартады, магнит сияқты. Сөйтіп табысыңыз көбейеді. Осындай көңіл күйге жеткізеді. Және сонымен бірге сіз бірінші кезде, алғашқы кезде 50 мың теңге сіз үшін көп ақша сияқты болды. Көп ақшаны қалтамда салып жүру қауіпті емес пе, жоғалтып алсам қайтемін, ұрлап әкетсе қайтеді біреу деген сияқты қорқыныш жаңағы болады дейді. Бұл да жаңағы ақшаны кері итеретін, ақшаны адамнан итеріп, ақшасыз
жағдайға жеткізетін бір аурудың түрі дейді. Ақша қалтасында ұдайы ақша болып жүру, қомақты ақша болып жүру. Сондай көңіл күйден арылтады, адам жаңағы өзінің ақшаға деген, ақшаның өлшеміне деген жаңағы деңгейін көтерді дейді, сана деңгейін. Ол үшін алғашқы кезде 50 000 теңге көп ақша сияқты болып көрінсе, көп ұзамай ол қалыпты, күнделікті қалтаға салып жүретін шайға арналған бір ақша сияқты болып көрініп қалады. Көп ұзамай ол одан да жоғары 100 000 теңге, 200 000 теңге ақшаны қалтасына салып жүруге дағдылана бастайды. Айтқанда оның жаңағы деңгейі, сана деңгейі мол ақша табуға жаңағы бейімделе бастайды. Бұл да ақшаны тартудың бір амалы деп өтеді. Дмитрий Богдановтың пікірінше, әрине бұл тәсілді пайдалану кез келген адамның қолынан келетін оңай тәсіл. Мол ақшаның молшылығына жеткіңіз келсе, ақша тапшылығынан құтылғыңыз келсе, сіз де осы тәсілді жаңа қолданып байқауыңызға болады. Айтқанда, табатын табысыңыздың, жалақыңыздың кем дегенде 30, 40, 50% мөлшеріндегі қолма-қол ақшаны ұдайы әмияныңызда, қалтаңызда салып ұстап жүріңіз. Көріңіз, бұл сіздің психологияңызды өзгертеді, ақшаға деген тапшылық сезімін жояды және ақша тартып сізді молшылыққа жеткізеді. Бұл тәсілді сіз қолданып көруіңізге болады. Егер сізге осы видеодан сіз пайдалы бір ақпарат алған болсаңыз, онда лайк басып немесе пікір қалдыруыңызға болады.